Бүгін елордада Каспий теңізінің болашағы жайында 17-ші сессия басталды. Алқалы жиынның негізгі мақсаты Каспий теңізін экологиялық апатқа ұшыратпау үшін тыңғылықты жұмыстар атқару. Оған теңізді жағалай қоныстанған Әзербайжан, Ресей, Түркменстан және Иранның өкілдері қатысты. Кеңесте ағымдағы жылы мемлекеттер қандай істер атқарғаны жайлы айтылды. Мамандардың айтуынша әлемде болып жатқан экологиялық апаттардың ащы сабағынан оң қорытынды шығармаса Каспийдің келешегіне де қауіп төнеді. Жиын жұмысы ертең қорытындыланады. Солтүстік Каспий жағдайын дұрыс енді қазір скважина бұрғылайын деп отыр. Талай-талай скважина. Қазір қабаса тек қана разведка болып отыр. Ертең бұны бастап кәдімгідей ол мұнайды алынады, газды алынады. Енді жағдай әртүрлі болуы мүмкін. Соны болдырмау ғой.